өткен жылы облыстық көліктік бақылау инспекциясы 2300 тәртіп бұзушылық анықтаған. Бұл туралы облыс бойынша көліктік бақылау инспекциясы өткізген баспасөз брифингінде айтылды. Автомобиль жолдары желісінің сақталуын қамтамасыз ету облыс бойынша көліктік бақылау инспекциясының негізгі міндетіне кіреді. Заң бұзушылықтардың көбі ауыр жүк тасымалымен айналысатын автокөліктерге қатысты. Наурыз айынан бастап республикалық маңызы бар автомобиль жолдарында жүктемесі 8 тоннадан асатын жүк көліктеріне шектеу қойылды. Бұл талап арқылы күре жолда орын алатын келеңсіз жағдайлардың алдын алу көзделген болатын. Айта кетейік, бүгінде жеке және заңды тұлғаларға автомобиль көлігін реттейтін нормативті құқықтық актілер талаптары түсіндірілуде. 16-18 жылдары бір проблемалық мәселе болды. Ол арнаға Қытай самосвалдарымен инерті жүктерді тасымалдау. Енді осы мәселені шешу мақсатында құзырлы органдармен, бұл облыс акиматымен, қазавтожол мекемесімен, жергілікті полиция қызметі мекемелерімен бірлесіп бір қатар шаралар атқарылды. Нәтижесінде енді тексеру барысында тоқтау талабын орындамаған жүргізушілерге де айыппұл көрілді.